Әлеуметтік жалғыздықтан қалай құтылуға болады? Кейде өзіңді жалғыз, әрі ешкімге керексіз сезініп, ішкі дүниең қаусап қалғандай күй кешесің бе? Біріншіден, жан дүниеңді мазалайтын нәрселерді толық түсінуге талпын. Жалғыз қалып, ойыңды жинақтауға тырыс. Мүмкін, айналаңдағы адамдармен тіл табыса алмағаның үшін оларға ренжіп, кейін өзіңді кінәлі сезінетін шығарсың. Мүмкін, ойың мен эмоцияңды сөзбен жеткізуге қиналатын шығарсың. Ең бастысы, проблемаларыңды барынша нақтылауға тырыс. Қаласаң мазалайтын дүниелер жайлы ата-анаңмен, мұғалімдермен немесе психологпен сөйлес. Олармен сырласып, әбден жеңілдеп қаласың. Екіншіден, бұл әлемде жалғыз емес екеніңді түсін. Мектепте өзге оқушылардың мінез-құлқын бақылап көр. Сені де, оларды да ортақ нәрселердің мазалайтынына көз жеткізесің. Олардың ұялшақ, жасқаншақ немесе тым белсенді болуының себебі сол проблемаларда болуы мүмкін. Сотқарлық пен тәкаппарлықтың да тамыры сол мәселелерде жатуы бек мүмкін. Сыныбыңда өзіңе жан дүниесі жақын адамды анықтап, онымен тіл табысу үшін бірінші қадамды өзің жаса. Онымен әңгімең жарасып, бір-біріңді қолдауға себеп табылары сөзсіз. Үшіншіден, адамдардың ортасында жүріп, жалғыздықтан жапа шегу мүмкін емес. Сені жалғыздық сезімінен құтқаратын да өзің. Сені өзгелерден ерекшелейтін қасиетің бары сөзсіз. Мәселен, сенің ұқыптылығың, өнер тапқыштығың немесе ерекше бір хобби. Егер өзіңнің ерекше қабілетіңді анықтауға қиналсаң, бір салада ең үздік болуға тырыс. Мысалы, үй тапсырмасын ешқашан ұмытпайтын үздік оқушы немесе футбол командасында таптырмас ойыншы бол. Үздік болудың жолы өте көп. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылын екі жақтап. Абай Құнанбайұлы.